Бұл Сарқан ауданындағы нөмірі 694-ші сайлау учаскесі. Мұнда тіркелген қала тұрғындары ерекше белсенділік танытуда. Небәрі 2 сағат ішінде 1762 азаматтың 50% өз дауыстарын беріп үлгерді. Солардың бірі ауданның құрметті азаматы Күлман Умарданова. 40 жыл механизатор болған еңбек адамы елдегі саяси маңызды оқиғаларға үлкен жауапкершілікпен атсалысады. Ол мемлекеттің ары қарай өсіп өркендеуі мен елдегі бейбітшіліктің баянды болуын қалайды. Біздің енді болашағымыз үшін, осы біздің тыныш өмір сүруіміз үшін, енді өзіміздің жастарымыздың өзі бақытты болу үшін, сол үшін де енді дауыс беріп жатырмыз. Енді біздің жерімізде, елімізде тыныштық болсын, бақыт болсын. Жалпы Сарқан ауданында 34 сайлау учаскесі жұмыс жасады. Ел президентін таңдауға 23 мыңнан астам азамат дауыс беруге құқылы. Жұртшылықтың әсіресе түске дейін ерекше белсенділік танытқаны байқалады. Көп балалы ана Күлнеса Ахметова дауыс беру азаматтық борышым деп білет. Ол балаларының жарқын болашағы үшін өз таңдауын жасағанын айтады. Екі ұлы мемлекеттік қызметкер болса, екі қызы шетелде дәрігер мамандығы бойынша білім алуда. Мен бүгін үлкен қуанышпенен кезектен тыс президент сайлауына жанұямыз бен екі баламды алып келіп тұрмын. Өйткені ол өте саяси маңызы бар, жауапкершілікпен қарайтын іс. Сондықтан мен бүгін дауысымды беріп тұрмын. Өз балаларымның болашағын ойлап, Қазақстанның болашақ дамуын ойлап. Сайлаудың әділ өтуін шетелдік және республикалық бақылаушылар мен кандидаттардың сенімді өкілдері қадағалады. Қазіргі уақытта сайлаудың барлығы бүгінгі күнге дейін ешқандай арыз шағым ештеңе түскен жоқ, заң бұзушылыққа жол берілген жоқ, и болған да жоқ ондай. Біздің ауданда 31 Нұр Отанның сенімді өкілдері бақылаушы болып қатысып отыр, и содан кейін республикалық қоғамдық комиссияның адамдары отыр, 31 адам, солардың барлығын қазір есептерін алып жатырмыз, ол барлық сайлау учаскелерінде қатысып отыр. Аудандық сайлау комиссиясы аймақтың барлық елді мекендерінде азаматтардың дауыс беру үшін жағдай жасалғанын айтады. Мәселен, мүмкіндігі шектеулі жандар мен үйден шыға алмайтындарға арнайы жәшікпен бюллетен жеткізілген. Меруерт Мұратқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы.